Ассалаумағалейкум. Қалдарыңыз қалай, қадірменділер? Я, өздеріңіз көрдіңіздер, кеше Қайрат жеңіліс тапты. Ойлағанымыздай-ақ ірі есеппен ұтылыс болды. Негізі матчты талқылап тастаса да болар еді, дегенмен бұл ойынға көп тоқталғым келіп тұрған жоқ. Онсыз да футбол саласындағы блогерлердің жұмыстары ютубта самсап тұр. Жағаласпай-ақ қояйын. Бір айтарым, Қайратқа еш реніш жоқ. Олар қолдарынан келгенді жасады. Я, қателіктер бар, олармен жұмыс жасау керек. Ары қарай алматылықтарға сәттілік жолдас болсын деген тілек қана. Ал енді өз тақырыбымызға өтейік. ММА бойынша жаңалықтар бар. Менің ең сүйікті жауынгерлерінің бірі Саламат Испулаевтың американдық ПФЛ лигасына өткендігі хабарланды. Кәсіпқой ММА-да 9 кездесу өткізіп, оның барлығы мезгілінен бұрын ұтып алған оғланымыз ендігі жерде осы ұйымның ту астында бақ сынайды. Шынын айту керек, мен Саламатты UFC-ден күткен едім. Деңгейі де басқасы да әлемнің үздік ұйымына сай келіп тұреді. Бірақ Саламаттың командасы күткісі келмеді ме, ПФЛ-дің ұсынысын қабыл алыпты. Мүмкін қаржылық тұрғыдан бұл жақ тиімді болды ма екен. Жалпы жаман лига емес, әлемнің мықты жауынгерлері мұнда да бақ сынайды. ПФЛ лигасында бірнеше бағыт бар. Әлемдік турнирлерден бөлек мұнда чемпиондық серия, одан қалды ПФЛ Европа, ПФЛ MENA, ПФЛ Африка деген бөлек жарыстарда қарастырылған. Өзіндік гран-при де ұйымдастырылып тұрады. Қазақстандықтар мұнда өнер көрсеткен соңғы есте қалған жауынгер Арман Оспанов болатын. Өз салмағының тұрақты маусымнан қатысқан Арман бір кездесу өткізіп, ұтылған соң келісім шартын үзді. Содан бері сұңқар бір рет төбелесе де октагонға шықпай кетті. Ал Испулаев жеңіл салмақ бойынша мұнда өнер көрсетеді. Енді 2 күннен соң бұл салмақта Усман Нурмагомедов пен Пол Хьюз кезекті чемпиондық жекпе-жекті өткізетін болады. Мұнда патшалық құрып тұрған Хабибтің бауыры Усман. Енді біздің батыр да бұл чемпиондық таласқа келіп қосылады. Егер лига қазақ жауынгерін белсенді араластырып отырса, келесі жылдың соңына дейін Саламат үміткерлер қатарында болуы ғажап емес. Ол үшін бұдан бөлек факторлар да бар. Жарақат алмау, салмақты дұрыс жасау деген секілді. Десе де біздің батырда бұған дейін мұндай проблемалар болмаған. 9 кездесуінің 7-ін ол Алаш Прайд туының астында өткізді. Мұнда өз салмағының чемпионы, сондай-ақ 2 кездесуін қытайлық JSK-де жасады. Бұл жекпе-жектерінің біреуі ғана 2-ші раундқа жеткен. Қалғандарын алғашқы 5 минут ішінде тындырып отырған. Дағыстандық Муслим Нурмагомедов қана 2-ші раундты көрді. Ал енді басқа деңгейлі Нурмагомедовтармен төбелесер сәт туындап тұр. Саламат жоғары көтерілімін дегенше, Усман UFC-ге кетіп қалмаса, бұл жарқын айқас болады. Біздің жігіт өте мықты. Туа біткен талант. Әр кездесуін жылдам әрі нақты қимылдармен өткізеді. Ешқашан басын жоғалтып алмайды. Салқын қандылықпен шығып, бейне бір кәсіби киллерлерше діттеген мақсатын әр ойлы қадаммен орындайды. Шынын айтайын, әзірге біздің ММА-да ол секілді октагонда жоспармен жұмыс жасайтын жауынгер көрген емеспін. Бірақ оның жұмысын кеш раундтарда әлі байқамадық. Дегенмен алған әсеріміз керемет. Ақылды жауынгер, потенциалы мол. ПФЛ Саламат үшін UFC-ге барар баспалдақ деп білемін. Әйтсе де, олар мықтыларын босқа бере салмайды. Енді көреміз, бұл қадам қате болды ма, әлде дұрыс шешім бе? Оны тек уақыт көрсетіп береді. Саламатқа мен сәттілік тілеймін. Үздіктер қатарынан көрініп, қазақ намысын зор мақтанышпен қорғайтынына сенім мол. Алға қазақ. Енді өзбек боксы хақында бір нәрсе айта кеткім келіп тұр. Жалпы олардың боксшыларының қарапайымдылығы мені қатты таңғалдырады. Қаншама чемпиондар, қаншама олимпиада чемпиондар шығып жатыр. Бірақ біреуінің кеуде керіп мақтанғанын көрмейсіз. Ал күні кеше олар мені қайран қалған нәрсе жасады. Әлем чемпионатынан кейін біз мақтанып едік қой. Боксшыларымызға сұмдық сыйақы жасалған. Осы ретте бас бапкерімізде құр қалмаған. Қайрат Сачановқа федерация $100 000 сыйақы берген болатын, құрама 4 алтын алған үшін. Ал өзбектердің бапкері Туркин Киличев 6 алтын алып беріп, небәрі $7 000 мен марапатталды. Бұны бұқаралық ақпарат құралдары көтерді, салыстырды. Ал бас бапкер болса, маған берілген сыйақы қанша екені маңызды емес. Маңыздысы біздің еңбекті елдің бағалауы. Әріптестерімнен аз алғаныма арланбаймын. Бастысы ел боксына қосып жүрген үлесім бәрінен де қымбат деп қайырған еді. Міне осы жайттан соң оның шәкірттері қатты алаңдапты. Бахадир Жалолов, Исраил Мадримов және Мураджан Ахмадалиевтер бірігіп ұстаздарына $150 000 тұратын Mercedes маркалы джип көлігін сыйға тартты. Мұны олар 1 қазан күні Өзбекстанда аталып өтілетін ұстаздар күніне арнап тапсырыпты. Сәл ертерек бергені тәлімгердің тезірек қуансын дегені болса керек. Қалай айналмайсың мұндай шәкірттерден? Өздері шешіп, тосын сый жасап, бапкердің мәртебесін көтеріп тастады. Жарайсыңдар. Туркин Киличев мұндай марапатқа өте лайық адам. Өзбек боксының қазіргі даму жолында ол шешуші рөл атқарып жүргені бесенеден белгілі нәрсе. Бізде де болашақта осындай иманды спортшылар көбейсін деп тілеймін. Бейне материал ұнады ма, онда лайк басыңыз, пікір қалдырыңыз. Бұл біз үшін маңызды. Арнаға жазылып қоңыраушаны басып қойсаңыздар, соңғы жаңалықтарды бірден біліп отырасыздар. Уақыт тауып тамашалағандарыңыз үшін рахмет. Қазақ батырларының жеңісті жорықтары молынан болсын.